Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас стратегиялық әріптестіктің жаңа белесіне көтерілді. Ресей Федерациясы президенті Владимир Путиннің Қазақстанға ресми сапары аясында екі президент осыған уағдаласты. Ақордада өткен кездесудің салтанатты рәсімінен кейін шағын және кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізілді. Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин екі жақты ынтымақтастықтың кең ауқымды мәселелерін халықаралық күн тәртібін талқылап, өзара іс-қимылдың келешектегі негізгі бағыттарын айқындады. Тараптар кеден одағы мен бірыңғай экономикалық кеңістік аясындағы ықпалдастықты дамытуды талқылады. Әрі өзге халықаралық ұйымдар арасындағы өзара іс-қимылдың болашағын қарастырды. Қазақстан мен Ресей президенттері сауда экономикалық, индустриалды инновациялық даму мәселелері және пікір алмасты. Сонымен қатар отын, энергетикалық, көлік, атом және зымыран ғарыш саласындағы ынтымақтастыққа жете назар аударылды. Келіссөздер қорытындысы бойынша тараптар бірқатар құжаттарға қол қойды. Олардың ішіндегі ең бастысы 1992 жылғы 25 мамырдағы Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасындағы достық, ынтымақтастық және өзара жәрдем туралы шартқа өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы хаттама. Оған қоса Қазақстан Ресей мемлекеттік шекарасынан Қазақстан мен Ресейдің шекаралық аумақтары тұрғындарының кесіп өту тәртібі туралы екі үкімет арасындағы келісімге өзгерістер енді. Сондай Қазақстан Республикасы азаматтарының Ресей аумағында және Ресей азаматтарының Қазақстан аумағында болу тәртібі туралы келісімге қол қойылды. Ол бойынша Қазақстан мен Ресей азаматтары бұдан былай бір-біріне 30 күнге дейін міндетті тіркеусіз қатынай алады. Сонымен қатар Қазақмыс және Росгидро компаниялары арасында шағын су энергетика саласындағы ынтымақтастық туралы келісім жасалды. Кездесу аяқталғаннан кейін екі елдің президенттері бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері үшін брифинг өткізді. Біз бірнеше жылдан бері бірге қызмет атқарып келеміз. Сіз біздің қарым-қатынастарымызды нығайту үшін көп жұмыс жасадыңыз. Кеден одағы мен бірыңғай экономикалық кеңістіктің құрылуы үшін зор күш-жігеріңізді жұмсадыңыз. Енді біз Еуразиялық одақты құруға қадам басып келеміз. Осындай қарым-қатынастың, біздің кездесуіміздің динамикасының арқасында біздің елдеріміздің экономикалық ынтымақтастығы белсенді дамуда. Әлемдік экономика үшін қиын уақытта Беларусь, Қазақстан мен Ресейдің кеден одағы мен бірыңғай экономикалық кеңістік аясындағы ықпалдастығы өзара қолдау мен көмектің жақсы факторы болып табылады. Біз Ресеймен біздің қарым-қатынасымызды қадірлейміз. Біздің достығымыз көршілер мен одақтастар арасындағы қарым-қатынастардың қандай болу керектігінің үлгісі болуы тиіс. Біріншіден, Қазақстанға келу мен үшін зор ғанибет. Екіншіден, мен мұны өзімнің міндетім деп санаймын. Үшіншіден, Беларусь, Қазақстан мен Ресей арасында үш елдің үлгісінде ерекше қарым-қатынастар қалыптасты. Бұл қарым-қатынастар біздің экономикалық қатынастарымыздың кооперациясы. Ең абзалы, өз басым сіздің Қазақстан-Ресей қарым-қатынастарының осындай динамикасы мен кооперацияны дамыту үшін қаншама күш-жігер жұмсағаныңызды жақсы білем. Іс жүзінде қабылданған бірлескен іс-қимыл жоспары тәрізді шешімге назар аударғым келеді. Қазіргі 2011-2012 жылдарға арналған жоспар табысты жүзеге асуда. Біз сенімді әрекет жасау үшін қандай бағытта жылжуымыз қажеттігін түсіну үшін анағұрлым басымдық сипатта саналатын келесі 2 жылға арналған жоспарды әзірлеуге кірісуге тапсырма беру керек деп ойлаймын.